Саламатсыздар ма студенттер? Бағдарламаны өңдеудің құрал жабдықтар пәні бойынша алғашқы бұл біздің дәрісіміз. Дәрістің тақырыбы пәнге кіріспе және пәннің құрылымы мен оның оқып үйретілуі. Аты жөнім Утесова Гүлжан Ізтұрғанқызы. Бұл пән сіздерде осы үшінші курстан бастап оқытылады. Базалық пән қатарына жатады, сондықтан бұл пәнге кішкене көңіл бөлген дұрыс. Пәнге алдымен қысқаша сипаттама беріп кетейік. Бағдарламаны өңдеудің құрал жабдықтары мен жабдықтары бұл пән сіздер үшін арналған, сіздің мамандықтар үшін арналған, әрі бұл базалық міндетті пән болып табылады. Курс бағдарламалық жабдықтарды құруды жоспарлау, бағдарламалық технологиясы, бағдарламалық жабдықтарды құру кезеңдері, жобалауда қолданылатын технологиялар туралы сіздерге теориялық білімдеріңізді қалыптастыруға, тереңдетуге және меңгеруге бағытталған. Курстың негізгі мақсаты мен міндеттері сіздерді программалық жүйелерді жобалау сұрақтарымен таныстыру, әрі бағдарламалардың өмірлік циклін қамтамасыз ету, оларға бизнес үрдістерді модельдеу негіздерін меңгерту және жобалаудың қазіргі заман талабына сай кейс технологияларын тәжірибеде қолдануды үйрету болып табылады. Бағдарламалы өңдеудің құрал жабдықтар пәнінің оқу курсында сіздер төмендегідей түсініктерге ие болуларыңыз керек. Программалық өнімдерді жобалау облыстарындағы бағыттар туралы түсініктеріңіз қалыптасу керек. Программалық қамтамасыз етудің құрал жабдықтарын құру туралы, программалық құрал жабдықтардың интерфейстері және ақпаратты құрылымын құрудың заманауи жолдары туралы білуге және пайдалана алу мүмкіндіктеріңіз болу керек. Бағдарламалық жүйелерді жобалау технологияларын, жобалау аймағындағы негізгі бағытын анықтай алуларыңыз керек. Сонымен қатар жабдықтық құралдар жиын таңдау, әрі бағдарламалық өнімдерді өңдеудің өмірлік циклін қамтамасыз ету туралы түсініктеріңіз қалыптасу қажет. Одан әрі жабдықтық программаның қамтамасы туралы теориялық негіздері, программалық өнімдерді құруда қолданылатын халықаралық және мемлекеттік стандарттарды оқып үйрене білулеріңіз қажет. Әрі осы жабдықтың ақпараттық құрылымын және интерфейсін құрудағы классикалық және заманауи қолданылатын әдістерді меңгерулеріңіз керек. Заман талабына қарай бағдарламалық жүйелерді жобалау технологияларын меңгеріп, сол негізінде дағдыларын қалыптасуы тиіс. Бүгінгі дәрісіміздің жоспары: бірінші, программалау технологиясы; екінші, негізгі түсініктер мен ұстанымдар; программалау технологиясының даму кезеңдеріне шолу жүргіземіз. Алдымен программалау технологиясына анықтама беріп өтейік. Программалау технологиясы дегеніміз программалық жабдықтарды жасау процесінде қолданылатын арнайы әдістер мен құралдардың жиынтығы. Программаның өмірлік циклінің құрылымын ISO-ға көрсетілген халықаралық стандартымен анықталған стандартқа сәйкестендірілген. Бұл халықаралық стандарттау мекемесінің ISO деген несі эмблемасы. Аталған стандарт бойынша программалық жабдықты құру келесі кезеңдерден тұрады. Алдымен программалық жабдықты құру үшін даярлық жұмыстар жүргізіледі. Содан кейін жүйеге немесе программаға қойылатын талаптар анықталады. Содан соң жүйенің немесе программаның архитектурасын жобалайсыздар. Одан кейін программаға қойылатын талаптарға талдау жасалынады. Талдау жасау барысында программалық жабдықты детальды жобалау,
программалық жабдықтың кодын жасау және тестілеу сұрақтарына өте мән беріледі. Программалық жабдықты жүйеге кірістіру, программалық жабдықты құжаттау, программалық жабдықты қолдап отыру, яғни сүйемелдеу. Осылардың барлығы аталған стандарт бойынша программалық жабдықты құру кезінде қолданылатын сіздердің ең маңызды мәселелерің. Енді әрі қарай теориялық тиімділікке анықтама беріп өтейік. Теориялық, технологиялық тиімділік дегеніміз программалық жабдықтық жобасының сапасы. Программалық жабдықты жасауға және оны кейіннен жетілдіріп отыруға кететін еңбек пен материалдық ресурстар тікелей сіздің таңдаған жобаңызға байланысты. Барынша өзіңіз таңдаған жоба жан-жақты сауатты, әрі ол зерттелген, жөндеу және болашақта жөндеуге немесе жаңартуға келгенде жобаны кодтау немесе тестілеу жұмыстары өте жеңіл өңделуге мүмкін болатындай қылып құрасыздар. Бұл дегеніміз енді бір жағынан бизнес план дейді ғой. Өздеріңізге бизнес план құрасыз, проектіңізді, жобаңызды таныстыру үшін. Сол кезде осы алдында айтылған талаптар ескерілуі қажет. Программалық жабдықтың технологиялары келесі факторлармен анықталады. Яғни модельдің жан-жақты қарастырылғандағы алдында айтып кеткендей, құратын модельдің сіздер алдын ала жан-жақты зерттелгендерін, соған қатысты әдебиеттерге шолу жүргізгендеріңіз туралы қысқаша өздеріңіздің мәліметтеріңіз болу керек. Модульдердің өзара тәуелсіздік деңгейі, яғни құрастыратын жобаңызда қолданылатын модульдердің өзара тәуелсіздігі, әрі программалау стилі, оған да көңіл бөлу қажет. Сосын программа барысында жазатын программалау кодтарын қайталап қолдану дәрежесіне де мән беру қажет. Осының барлығы технологиялық тиімділікке жатады. Келесі терминдеріміздің бірі осы сабақ барысында, курс аясында көп пайдаланылатын терминдердің бірі модуль, яғни ағылшынша юнит. Модуль дегеніміз жеке автономды түрде компиляцияланатын программаның бірлігі. Модульдердің өзара тәуелсіздігі екі критериймен анықталады: тіркесу және байланысу. Тіркесу бұл модульдердің бір-бірінен неғұрлым алшақтығын анықтайды. Егер бір модульде екінші модуль туралы ешқандай ақпарат берілмесе, онда олар тәуелсіз, ал олар бірі-біріні туралы ақпарат сақтайтын болса, онда олар тіркелген деп есептелінеді. Слайдымыздың осы оң жағында сол модульдердің өзара тәуелсіздігі екі критериймен анықталғандығы туралы құрылымдық схемасы көрсетілген. Ары қарай дәрісімізді жалғастыратын болсақ, енді сол модульдердің түрлері, келесі түрлері анықталған. Ол мысалы мәндер бойынша, үлгі бойынша, басқару бойынша, жалпы мәліметтер орналасқан облыс бойынша, ішкі компоненттері және мәліметтер бойынша модульдің түрлері кездеседі. Байланысудың келесі түрлері анықталған. Кему дәрежесіне қарай бөлшектеп көрсетілген: функционалды, тізбектей, ақпараттық, процедуралық, уақытша және логикалық және кездейсоқтық. Программаны әрлеу стильдеріне көңіл бөліп кетеп, программаны әрлеу стильдеріне алдымен программадағы объектілерге, айнымалыларға, функцияларға дұрыс мағыналы атау беру болып есептелінеді. Мысалы, көрсетілген max item, next item деген сияқты. Өздеріңізге түсінікті болу керек. Екінші, модульді дұрыс жазу ережесі. Онда модульдің аты, қысқаша сипаттамасы, яғни не үшін қолданылатыны, кіріс және шығыс параметрлерінің қысқаша сипаттамасы, оған қатысатын модульдердің тізімі, алгоритмнің қысқаша сипаттамасы немесе шектеулер.
Әрі программаның авторы туралы мәліметтер, программаны құрастырған автор туралы қысқаша мәліметтер беріп кетесіздер. Кейін идентификациялаушы ақпарат, яғни сериялық нөмір, нұсқа нөмірі және тағы басқалары. Соңында модульдің мәтінін әрлеу стилі. Осы бірінші дәрісімізде алған мәліметтерге сай, мына жерде бекіту сұрақтары келтірілген. Бірінші, программалау технологиясының даму кезеңдері. Екінші, программалық жабдықтардың технологиялық сипаттамалары. Үшінші, программалық жабдықты құру кезеңдері. Төртінші, программалық жабдықты құруда қолданатын негізгі әдістер және әрлеу стильдері. Пән бойынша әдебиеттер тізімі келтірілген. Бұлар қол жетімді. Сондықтан бүгінгі дәрісімізді қорытындылай келе, келесі кездескенше деп сау болыңыздар.